Қымбатты отандастар, сіздерді жаңа жыл мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Бүгін бәріміз 100 жылдықтың ширек ғасырлық белесіне қадам басқалы тұрмыз. Биыл Алтай мен Атырау арасындағы барша жұрт тарихтың жаңа парағын бір мезетте ашады. Халқымыз 2 жылдың тоғысар тұсын ізгі ниетпен, ерекше көңіл күймен күтеді. Өткен күндерді саралап, ескі жылға баға береді. Арман мақсатын айқындап, болашаққа үлкен үмітпен қарайды. Бұл нағыз отбасылық мереке. Сондықтан мен баршаңызға ең алдымен еліміз аман, жұртымыз тыныш, бауырымыз бүтін болсын дегім келеді. Ұлы жылы ұлтымыз үшін маңызды оқиғаларға толы болды. Түрлі саладағы реформалар жемісін бере бастады. Экономиканың жаңа бағдарын белгілеп, нақты шараларды қолға алдық. Өңдеу өнеркәсібі қарқынды дамыды. Бірқатар ірі өндіріс орны ашылды. Инвестициялық ахуал жақсарды. Мыңдаған шақырым жол салынып, жөнделді. Еліміздегі ең ұзын көпірдің құрылысы аяқталып, халық игілігіне берілді. Диқандарымыз мол астық жинап, қамбаны дәнге толтырды. Таза Қазақстан акциясының аясында қалалар мен ауылдар жаңаша келбетке ие бола бастады.